Сәлем YouTube көрермен, бүгін CapCut бағдарламасын нөлден бастап үйренеміз. Көпшілігіміз телефонмен монтаж жасайтын болғандықтан сабақты мобильді нұсқада көрсетемін, ал компьютерге арналған нұсқасында көргіңіз келсе, комментарийге жазып кетіңіз. Сұраныс көп болса, компьютермен де монтажды көрсетемін. Сабақ 6 бөлімнен тұрады. Әр бөлімде CapCut'тың негізгі мүмкіндіктерін ретімен әрі түсінікті түрде көрсетемін. Сабақ соңында CapCut'та кез келген видеоны өзіңіз оңай монтаждай алатын боласыз. Сондықтан кез келген бір видеоны CapCut'қа жүктеп, менімен бірге қайталап жасап отырыңыз. Тағы бір ескеретін зат, мен CapCut'тың ақылы, яғни Pro нұсқасын қолданамын, ал сіз бұл сабақтарды CapCut'тың толықтай тегін нұсқасы арқылы да қайталай аласыз. Тек ақылы нұсқадағы кейбір функциялар мен эффектілер сізде қолжетімсіз болуы мүмкін. Бірақ уайымдамаңыз, CapCut'тың тегін нұсқасымен де көптеген функцияларды пайдаланып, толыққанды әрі әдемі видеолар монтаждауға болады. Бірінші бөлімде жалпы CapCut'пен танысу, қалай жүктейміз, видеоны CapCut'тан қалай ашамыз, қалай кесіп біріктіреміз, видеоның өлшемін жасау, видео жылдамдығын өзгерту, дауысын реттеу, музыка қосу, текст жазу және видеоға фото қосу туралы таныстыратын боламын. App Store'дан немесе Play Market'тен CapCut деп жазып, дәл осы бағдарламаны көшіріп аламыз. Мына жерге сауалнамаларға жауап береміз және мен мына жерде Google арқылы тіркелдім, өзімнің Google аккаунтымды жаздым. Ары қарай CapCut'пен жұмысты бастасақ болады. CapCut'ты ашқанда негізгі бетте новый проект, шаблоны, дайын жобалар, настройки сияқты бөлімдерді көреміз. Ал новый проект арқылы өз видеомызды монтаждауды бастаймыз. Монтаж терезесіне кірген кезде төменгі жағындағы видео монтаж жолағы таймлайн орналасады. Барлық монтажды негізінен осы жерде жасаймыз. Бірінші видео жасау үшін новый проект батырмасын басамыз, галереядан қажетті видеоны таңдаймыз. Егер CapCut'тан бірнеше видеоны бірден ашу керек болса, барлығын белгілеп добавить батырмасын басамыз. Міне біздің алғашқы видеомыз CapCut'қа жүктелді. Видеоны таңдаймыз. Қажет емес жерлерді кесу үшін видеоны қажетті жерге апарып, разделить батырмасын басып, видеоны екі бөлікке бөлеміз. Қажетті емес бөлікті таңдап, удалить батырмасын басамыз. Ал тағы бір видео қосу үшін таймлайндағы плюс белгісін басып, жаңа видеоны қосамыз. Видеоның өлшемін 9:16 етіп жасау үшін төмендегі мәзірден Host, соотношение сторон 9:16 етіп таңдаймыз. Ал басқа формат, мысалға YouTube форматындағы видео қажет болса, 16:9 етіп өзгертсеңіз болады. Енді видеомыз Reels форматына дайын. Видео жылдамдығын өзгерту үшін видеоны таңдаймыз. Скорость. Мұнда екі негізгі бөлім бар, обычный және кривая. Мысалға обычныйда 1x қалыпты жылдамдық, 2x 2 есе жылдамдық, 0,15x баяу, ал криваяда сіз өзіңіз музыканың ырғағымен өзгертсеңіз болады. Немесе мына жерде дайын жылдамдық түрлерін көре аласыз және таңдап отырып қалағаныңызды қоя аласыз. Видеоның дауысын реттеу үшін видеоны таңдаймыз. Громкость. Осы жерден видеодағы дыбысты көтеруге, төмендетуге, толық өшіруге болады. Ал барлық видеоның дауысын бірден өшіргіңіз келсе, мына батырманы бассаңыз, видео бөліктерінің барлығында дауыс бірден өшеді. Ал видеоға музыка қосу үшін төмендегі мәзірден звуки бөліміне кіреміз. Осы жерден қажетті музыканы таңдаймыз. Музыканы қосқаннан кейін оны кесуге, қажетті жерге жылжытуға және громкость арқылы дауысын реттеуге болады. Ал егер қалаған музыканы қосам десеңіз, алдымен соцсеттен қалаған музыкаңызды запись экранмен жазып аламыз. Кейін оны CapCut'тан ашу үшін звук, извлечь, запись экранмен жазылған видеоны таңдаймыз. Қажет емес жерін кесіп алып тастасаңыз болады. Видеоға мәтін жазу үшін төмендегі мәзірден текст, добавить текст батырмасын басамыз. Қажетті мәтінді жазып, оның шрифтін, өлшемін, түсін, орналасуын өзгерте аламыз. Видеоға фото қосу үшін, егер фотоны видеоның алдына немесе артына қосқыңыз келсе, плюс батырмасын басып, галереядан фото таңдаймыз. Ал фотоны видеоның үстіне орналастырғыңыз келсе, наложение, добавить наложение, фото таңдаймыз. Одан кейін фотоның өлшемін, орнын, экранда қанша уақыт тұратынын реттей аласыз. Сонымен, бірінші бөлімде біз CapCut'пен танысып, алғашқы жобамызды ашуды, видео қосуды, кесуді, біріктіруді, 9:16 форматына келтіруді, жылдамдық пен дыбысты реттеуді,
музыка, мәтін және фото қосуды үйрендік. Егер осының барлығын менімен бірге жасап шықсаңыз, CapCut'та қарапайым видеоны өзіңіз монтаждай аласыз. Ал келесі бөлімде видеомызды әдемі әрі динамикалы рилске айналдыруды бастаймыз. Transition деген не және қалай қолданамыз? Transition бір кадрдан екінші кадрға әдемі ауысу эффектісі. Мысалы, бір видеода бірінші кадр аяқталып, екіншісі бірден басталса, кейде монтаж қатқыл көрінеді. Transition арқылы осы екі кадрдың арасын жұмсақ немесе динамикалық түрде байланыстырамыз. CapCut'та кадрлардың ортасындағы ақ шаршы белгісін басып, өзімізге ұнаған ауысу эффектісін таңдаймыз. Бірақ бір нәрсені есте сақтаңыз. Әр кадрға міндетті түрде транзишн қоюдың қажеті жоқ. Кейде қарапайым кесу әлдеқайда әдемі көрінеді. Келесі кезекте видеоға эффект қосатын боламыз. Эффект видеоға қосымша визуал беретін құрал. Мысалы, жарық эффектісі, блюр, қозғалыс эффектілері, глич, флеш және тағы басқа. CapCut'та эффект бөліміне кіріп, қажетті эффектіні таңдаймыз. Эффектіні видеоның белгілі бір бөлігіне ғана қоюға болады. Ең бастысы эффектіні көп қолданбаңыз. Эффект видеоның мазмұнын толықтыру керек, назарды өзіне аудармау керек. Келесі кезекте фильтр және color adjustment. Фильтр видеоны бір дайын түстік стильге келтіретін құрал. Мысалы, видеоны жылы, салқын немесе киноға ұқсас етіп көрсетуге болады. Ал color adjustment арқылы түсті өзіміз қолмен реттейміз. Мысалы, жарықтығы, контрасты, қанықтылығы, температурасы, көлеңке мен жарық бөліктерін өзгерте аламыз. Егер бірнеше түрлі жерде түсірілген видеоларды бір рилске біріктірсеңіз, олардың түстерін бір-біріне жақындату өте маңызды. Келесі зум эффектісін жасау. Зум кадрды жақындату немесе алыстату эффектісі. Мысалы, адам сөйлеп тұрған кезде маңызды сөз айтылды. Сол сәтте кадрды сәл жақындатсақ, видео бірден динамикалырақ болады. Мұны CapCut'та кейфрейм арқылы жасауға болады. Бастапқы жерге бір кейфрейм қоямыз, кейін бірнеше секундтан кейін екінші кейфрейм қойып, видеоны сәл үлкейтеміз. Сонда CapCut екі нүктенің арасында қозғалысты өзі жасайды. Кейфрейм деген не? Кейфрейм видеодағы белгілі бір параметрдің бастапқы және соңғы нүктесін белгілеу құралы. Қарапайым тілмен айтқанда, осы жерде видео осындай болсын, ал мына жерде осылай болсын деп CapCut'қа көрсетеміз. Мысалы, видеоны жақындатуға, алыстатуға, жоғары төмен қозғалтуға, оңға солға жылжытуға. Кейфреймді жақсы меңгерсеңіз, монтажыңыз бірден кәсіби көріне бастайды. CapCut'та speed кривая арқылы дайын жылдамдық үлгілерін қолдануға немесе жылдамдықты өзіміз реттеуге болады. Келесі кезекте slow motion. Slow motion видеоны баяулатып көрсету, мысалы секіру, шаштың қозғалысы, табиғат, көлік немесе басқа да қозғалысты кадрларды баяулатсақ, әдемі көрініс пайда болады. CapCut'та speed бөліміне кіріп, видеоны баяулатамыз, бірақ бастапқы видеоның сапасы мен кадр жиілігіне байланысты қатты баяулатсаңыз, видео бір қалыпты көрінбеуі мүмкін. Сондықтан slow motion'ды да орнымен қолданған дұрыс. Келесі кезекте cinematic монтаж. Cinematic монтаж видеоны киноға ұқсас атмосфералық және әсерлі етіп монтаждау. Мұнда бір ғана эффект қолдану жеткіліксіз. Біз кадрлардың дұрыс ретін, баяу және жылдамдық қозғалысты, музыка мен дыбысты, түсті, жарықты, зум және кейфреймді қажет болса, slow motion'ды да бірге қолданамыз. Мысалы, жай ғана үйдің немесе қала көшесінің видеосын аламыз. Оған сәйкес музыка қойып, қажетсіз жерлерін қысқартып, кадрлардың музыка ырғағына сәйкестендіріп, түстерін реттеп, қай жеріне баяу зум қосамыз. Сонда қарапайым видеоның өзі әдемі әрі киноға ұқсас рилске айналады. Үшінші бөлім субтитр. Бұл сабақта видеодағы дауысты автоматты түрде мәтінге айналдырып, субтитр жасауды үйренеміз. Ол үшін төмендегі мәзірден текст, автоматические субтитры бөліміне кіреміз. Тілді таңдап, создать батырмасын басамыз. CapCut видеодағы адамның сөзін автоматты түрде мәтінге айналдырып береді. Бірақ автоматты түрде жасалған субтитрді міндетті түрде тексеріп шығыңыз. Кейбір сөздерді, әсіресе қазақ тіліндегі сөздерді қате тануы мүмкін. Қате болса, мәтінді өзіміз түзетеміз. Қазақша субтитрді әдемі жасау үшін ең алдымен шрифтке мән береміз. Себебі қазақ тілінің әріптеріне кейбір шрифттер сәйкес келмейді. Енді субтитрді жай ғана мәтін емес, видеоны әдемі көрсететін элемент ретінде жасайық. Субтитрді таңдап,
шрифт, стиль, түс, обводка және басқа параметрлер арқылы өзгерте аламыз. Мен сіздерге Reels үшін субтитрді экранда қай жерде орналастырған дұрыс екенін көрсетемін. Ең бастысы, мәтін адамның бетіне немесе маңызды объектілерге түсіп қалмауы керек және экраннан оңай оқылуы қажет. Субтитрді тым кішкентай да, тым үлкен де қылмаймыз. Субтитрге анимация қосу үшін мәтінді таңдаймыз. Анимация бөліміне кіреміз. Мұнда мәтіннің экранға қалай шығатынын және қалай жоғалатынын таңдауға болады. Мысалы, мәтін жай ғана пайда болуы мүмкін, немесе қозғалыспен шығуы мүмкін. Бірақ анимацияны шамадан тыс қолданудың қажеті жоқ. Әдемі субтитрдің басты мақсаты мәтінді оқуға ыңғайлы ету. Қазір Reels'та жиі кездесетін динамикалық субтитрді жасап көреміз. Яғни адамның айтқан сөзі бірден толық шықпайды, сөздер сөйлеген сайын бірінен кейін бірі пайда болады. Ол үшін мәтінді бірнеше бөлікке бөліп, әр сөздің немесе сөз тіркесінің шығу уақытын адамның сөйлеуімен сәйкестендіреміз. Осылай жасағанда субтитр адамның дауысымен бірге қозғалып, видео әлде қайда динамикалы болып көрінеді. Әсіресе эксперттік, ақпараттық және сторителлинг видеоларда бұл тәсіл өте жақсы көрінеді. Ал енді осы сабақтарда үйренгеніміздің барлығын біріктіріп, эксперттік Reels'ке әдемі субтитр жасап көрейік. Алдымен автоматты субтитр жасаймыз, қателерін түзеп, кейін шрифтін, түсін, өлшемін және орналасуын реттейміз. Маңызды сөздерді бөлек түспен немесе басқа стильмен ерекшелейміз. Қажет болса, субтитрге жеңіл анимация қосамыз. Нәтижесінде қарапайым сөйлейтін видеоны кәсіби әрі көрерменге оқуға ыңғайлы эксперттік Reels форматына келтіреміз. Осы тәсілді кейін өз блогыңыздағы кез келген сөйлейтін видеоға қолдана аласыз. Төртінші бөлім Advanced монтаж. Енді монтаждың сәл күрделірек бөліміне өтеміз. Бірінші үйренетініміз наложение. Наложение дегеніміз негізгі видеомыздың үстіне тағы бір видео немесе фото орналастыру. Мысалы, негізгі видеода адам сөйлеп тұр, ал оның үстіне басқа видео, фото немесе экран жазбасын қоса аламыз. Ол үшін наложение, добавить наложение батырмасын басамыз. Қосылған видеоны үлкейтіп, кішірейтіп, экранның кез келген жеріне орналастыра аламыз. Бұл функцияны Reels'та өте көп қолдануға болады. Келесісі бізде маска. Маска видеоны белгілі бір пішін бойынша жастырып немесе көрсетуге мүмкіндік беретін құрал. Мысалы, видеоны дөңгелек, төртбұрыш немесе басқа пішінде көрсетуге болады. Ол үшін видеоны таңдап, маска бөліміне кіреміз. Қажетті пішінді таңдап, оның көлемі мен орналасуын реттейміз. Маска арқылы екі видеоны бір-бірімен әдемі біріктіруге немесе қызықты визуал эффект жасауға болады. Ал хромакей деген не? Хромакей белгілі бір түсті, көбінесе жасыл түсті видеодан алып тастауға арналған құрал. Мысалы, жасыл фонда түсірілген видеоны аламыз, жасыл түсті алып тастап, адамның өзін басқа видеоның немесе суреттің үстіне орналастыра аламыз. Ол үшін видеоны таңдап, хромакей, түсті таңдау, интенсивность және тең параметрлерін реттейміз. Осылайша жасыл фон жоғалып, оның орнына өзіміз қалаған фон қалады. Келесі сабақ бізде фонды өшіру, ал енді жасыл фонсыз-ақ объектінің немесе адамның фонын өшіруді үйренеміз. Видеоны таңдап, удалить фон функциясын қолданамыз. CapCut фонды автоматты түрде анықтап, адамның немесе негізгі объектіні фоннан бөліп береді. Кейін оны басқа видеоның үстіне орналастыра аламыз. Бұл функция әсіресе эксперттік Reels, презентация және креативті видеолар жасау кезінде өте пайдалы. Енді қызықты монтаж жасап көрейік. Бір видеоны екінші видеоның ішіне орналастырамыз. Алдымен негізгі видеоны қосамыз, кейін наложение, добавить наложение арқылы екінші видеоны қосамыз. Екінші видеоны қажетті өлшемге дейін кішірейтеміз немесе маска арқылы белгілі бір пішінге келтіреміз. Осылайша бір кадрдың ішінде екі түрлі видео көрсетіледі. Бұл тәсілді телефон экраны, теледидар, ноутбук немесе басқа объектінің ішіне видео орналастыру үшін де қолдануға болады. Енді видеодағы объектіні қозғалтуды үйренеміз. Мысалы, экранда фото немесе мәтін тұр. Біз оны бір жерден екінші жерге қозғалғанын қалаймыз. Ол үшін ключевой кадрды қолданамыз. Бірінші нүктеге бір ключевой кадрды қоямыз, кейін уақытты жылжытып, объектінің орнын өзгертеміз. CapCut осы екі нүктенің арасындағы қозғалысты автоматты түрде жасайды. Осылайша фотоны жоғары төмен,
оңға солға жылжытып немесе жақындатып алыстатуға болады. Ал енді бірнеше функцияны біріктіріп әдемі ауысу эффектісін жасап көрейік. Дайын переходы қолданумен ғана шектелмей, өзіміз монтаж арқылы ауысу жасаймыз. Ол үшін наложение, маска, ключевой кадр, қажет болса скорость сияқты функцияларды бірге қолданамыз. Мысалы, бірінші видеода камера оңға қарай қозғалады, ал келесі видеода да дәл сол бағытта қозғалыспен басталады. Осы екі кадрды дұрыс біріктірсек, ауысу өте табиғи көрінеді. Мұндай монтажды үйренгеннен кейін дайын переходтарға тәуелді болмайсыз. Осы бөлімнің логикасы наложение, маска, хромакей, фонды өшіру, видео ішіндегі видео, ключевой кадр, күрделі монтаж нәтижесінде толық рилс жасап үйрендік. 5-ші бөлім бізде CapCut'тағы AI құралдары. Енді CapCut'тағы жасанды интеллект мүмкіндіктеріне көшейік. Қазіргі таңда CapCut'та видеоны монтаждауды жеңілдететін бірнеше AI құралдары бар. Олар субтитр жасауға, фонды өшіруге, дауыспен жұмыс істеуге және монтажды жылдамдатуға көмектеседі. Бұл құралдардың барлығы бірдей тегін нұсқада қолжетімді болмауы мүмкін, сондықтан сіздің CapCut'та кейбір функциялар ақылы болып шығуы мүмкін. Қазір олардың ең пайдалы функцияларын біртіндеп қарастырамыз. Ең алдымен автоматический монтаж. AutoCAD бірінші AI функциямыз видеоны автоматты түрде монтаждауға көмектесетін құрал. Егер сізде бірнеше видео, фото немесе дайын материал көп болса, олардың барлығын қолмен қиып реттеу біраз уақыт алады. AI арқылы CapCut осы материалдарды талдап, музыкамен сөйлеуге байланысты автоматты түрде монтаж нұсқасын жасап бере алады. Яғни бізге дайын бастапқы материалдарды таңдау ғана қалады, ал CapCut монтаждың алғашқы нұсқасын өзі құрастырады. Бірақ AI жасаған монтажды дайын күйінде қалдырмай, міндетті түрде қарап шығып, қажет жерлерін өзіміз түзеткен дұрыс. Келесі пайдалы функция автоматты субтитр. Егер видеода адам сөйлеп тұрса, әр сөзді қолмен теріп отырудың қажеті жоқ. CapCut адамның дауысын тыңдап, оны автоматты түрде мәтінге айналдырады. Ол үшін текст автоматический субтитры бөліміне кіріп, тілді таңдап субтитр жасаймыз. Дайын болғаннан кейін міндетті түрде тексеріп шығамыз. Себебі AI кейбір сөздерді дұрыс түсінбеуі мүмкін, әсіресе қазақ тілінде. Қателерді түзеп болған соң, субтитрдің шрифтін, түсін және стилін өзіміз баптаймыз. AI Voice. Иногда так хочется просто остановиться и отдохнуть от городской суеты. Свежий воздух, тишина, природа вокруг и время с близкими. Енді AI Voice, яғни жасанды интеллект арқылы дауыс жасау мүмкіндігін қарастырамыз. Кейде видеоны өз дауысымызбен дыбыстағымыз келмейді, немесе дайын мәтінді дауысқа айналдырғымыз келеді. Осындай жағдайда AI дауысын қолдануға болады. Біз қажетті мәтінді жазып, қолжетімді дауыстардың бірін таңдаймыз. CapCut сол мәтінді дауысқа айналдырып береді. Оны ақпараттық видео, презентация, қысқа рилс немесе дауыс түсірілген видеоларға қолдануға болады. Бірақ дауыстың табиғилығын міндетті түрде таңдап көріңіз. Кейбір дауыстар әр тілде әртүрлі естілуі мүмкін. Келесі бізде фонды AI арқылы өшіру. Енді AI көмегімен видеодағы фонды автоматты түрде өшіруді үйренеміз. Бұрын фонды алып тастау үшін көбіне жасыл фон немесе хромакей қолданатынбыз, ал қазір CapCut'та AI адамның негізгі объектінің контурын автоматты түрде анықтап, фонды алып тастауға мүмкіндік береді. Ол үшін видеоны таңдап, удалить фон функциясын қолданамыз. Фонды алып тастағаннан кейін адамның артына басқа видео, фото немесе дайын фон орналастыра аламыз. Бұл әсіресе эксперттік және креативті рилс жасауға өте ыңғайлы. Ал енді ең қызықты сабаққа келдік. Осы сабақта ChatGPT мен CapCut'ты бірге пайдаланып, бір рилсті нөлден бастап жасаймыз. Алдымен ChatGPT арқылы рилстің идеясын және сценарийін дайындаймыз. Кейін сценарийді қысқа әрі түсінікті бөліктерге бөлеміз. Ең алдымен бізде хук, негізгі ақпарат, қорытынды және шақыру. Содан кейін қажетті видеоларды CapCut'қа жүктейміз, видеоны кесеміз, субтитр жасаймыз, музыка қосамыз, қажетті жерлерге эффект пен анимация береміз. Соңында видеоны толық қарап, артық жерлерін алып тастап, дайын рилсті экспорттаймыз. Осы сабақта сіз идеядан бастап дайын рилске дейінгі толық процесті көресіз. Яғни ChatGPT бізге идея мен сценарий дайындауға, ал CapCut сол идеяны дайын видеоға айналдыруға көмектеседі. 6-шы бөлім бізде практика. Бұл бөлімде енді жеке-жеке функцияларды түсіндірмейміз. Бұған дейін үйренгеніміздің барлығын қолданып,
3 дайын рилсті 0-ден бастап бірге монтаждаймыз. Ең алдымен бізде эксперттік рилс, одан кейін storytelling рилс, сонымен қатар тренд рилс. Ал енді өзіміз 3 түрлі видеоны бастан аяқ өзіміз монтаждап көрейік. Ең бірінші бізде эксперттік рилс видеосы. Бір ғана фото. Осы видеоны монтаждап көрейік. Ең алдымен бізде басынан және соңынан керек емес кадрларды алып тастайтын боламыз. Бір ғана фото. Енді соң жағынан алып тастаймыз. Енді мына жерге бірден фильтрге барамыз. Фильтрде көбіне мен боке фильтрін қолданамын, себебі артқа кадрды бұлдырлатып киношный эффект береді. Енді настройкаға кіреміз. Кішкене яркость қосамыз, контраст береміз, насыщенность, резкость қосамыз және четкость қосамыз. Енді ретушқа кіреміз. Лицо, мына жерде автостили деген бар, яғни бірден сізге дайын макияж түрін береді, немесе өзіңіз қолмен реттеп алсаңыз болады. Убрать несовершенство, блестящая кожа, разглаживание қосамыз, подтяжка лица, сглаживание. Бір ғана фото арқылы бүкіл үйдің... Так, дайын. Енді субтитр қосатын боламыз. Бірден на субтитрді таңдаймыз және создать. Исходный язык бізде автоматически тұрады. Себебі мына жерде қазақ тілі деген жоқ. Қазақ тілі бар екен. Қазақ тілі. Создать субтитров. Бізде субтитр шықты. Бүкіл үйдің дизайн. Байқасаңыздар, мына жерде қазақ тіліндегі қазақ тілінің әріптері дұрыс емес шығып тұр, сондықтан да шрифтті өзгертетін боламыз. Шрифт көбіне мен Oswald шрифтін қолданамын, немесе комфорта шрифтін қолданамын, өте әдемі шрифттардың бірі. Және мына жерге гүлдің суретін қоямыз, және гүлді айналдырып қоямыз. Қазіргі тренд субтитрдің артындағы фон. Ол үшін Pinterestке кіреміз. Мына жерге цветочек деп жазамыз поискқа. Так, осы гүлді алайық. Үстіне басып, скачать изображение. Енді оны наложение арқылы видеоға енгіземіз. Цветочекті соңына шейін созамыз, себебі біздің субтитріміз соңына шейін жалғасады видеоның. Мына жерде бірден удалить фон деп, фонны өшіріп тастаймыз. Так, енді кішкене видеомен смещение жасасақ болады. Так, енді гүлді сәл осы жерге қойсақ әдемі болатын сияқты. Так, енді ключевой кадрды қоямыз басына және аяғына. Гүлді сәл айналдырамыз осылай. Сол кезде гүл постоянно видеоның соңына шейін айналып тұратын болады. Бізде осындай кадр шығатын болады. Бір ғана фото арқылы бүкіл үйдің дизайнын жасау. Так, енді текстімізді гүлдің үстіне орналастырамыз. Сәл кішірейтеміз. Кадрды тексеріп жіберейік. Бір ғана фото арқылы бүкіл... Енді тексті бастан аяқ бір тексеріп шығамыз, себебі қате болуы мүмкін. Үй сауып, байқасаңыздар, мына жерде қате үй салып деп жазылу керек еді. Мына жерде маңызды сөздер болса, бір ғана фото арқылы бүкіл үйдің дизайнын жасауға болады десем сенер ме едіңіз? Болады деген кезде зум арқылы алдыға жылжытатын боламыз. Кейфрейм сәл тағы да қосам және алдыға қарай жылжытам. Дизайн жасауға болады десем сенер ме едіңіз? Үй салып... осы жерге тағы бір ключик қойып, жайлап артқа қарай жылжытсақ болады кадрды. Бірақ бәрібір нақты шешім... Мына жерден бастап наложение арқылы үйдің видеосын салсақ болады. Осын салатын боламыз. Артық жерлерін кесіп алып тастаймыз. Стильді жаздым, қалғанның барлығын... Дауысын алып тастаймыз міндетті түрде. Енді наложение арқылы осы дизайнның нейросетпен жасалған суретін қойсақ болады. Суретті қосамыз. Мына жерде кадрирование бірге қойсақ болады. Және мына жерге суреттің астына сәл ғана бет төмендетіп қоямыз.
чтобы артындағы видео көріну үшін. Мына видео сәл темный болып кеткен сияқты, сол үшін да кішкене яркость қосамыз. Насыщенность қосып жіберейік. Контраст қосайық. Енді әдемі келген сияқты. Картинкада видеоның соңына шейін осылай созамыз. Енді мына гүлді жазудың артына қою үшін гүлдің үстіне бастық, слой, гүлді наложениелердің алдына қоямыз. Сол кезде бізде картинкалардың алдына шығады. Видео дайын болған сияқты, енді басынан аяқ қарап шығамыз. Бір ғана фото арқылы бүкіл үйдің дизайнын жасауға болады десем сенер ме едіңіз? Үй салып немесе үйінің жөндеу жұмыстарымен айналысып жатқан көп адам интернеттен сағаттап идея іздейді, бірақ бәрібір нақты шешім қабылдай алмай жүреді. Мен бір ғана фотоны жүктеп, өзіме ұнайтын стильді жаздым, қалғанның барлығын жасанды интеллект өзі жасап берді. Қазір үйімнің әр бөлмесінің дайын дизайны бар, және қазір Бір видеомыз дайын. Сақтаған кезде тура осы берілген, көрсетілген картинка бойынша сақтайтын боласыз. Екінші видео бізде Storytelling Reels. Видеоның қиындылары бар етін, соны алып монтаждайтын боламыз. Артық жерлерін кесіп алып тастаймыз. Так, енді барлығын дауысын бірден алып тастаймыз. Настройкаға кіріп, барлығын бір жолата дұрыстаймыз. Яркость қосайық кішкенде. Контраст қосамыз. Насыщенность қосайық, частота света. Резкость қосамыз, четкость қосамыз. Кривые қосайық кішкене. Кривыйды төмендетейік. И применить ко всем десек, барлық клипте да осылай настройка дұрысталатын болады. Енді мына жерге ретушқа кірсек болады. Бетімізді кішкене тегістеп жіберейік. Ол үшін видеоның үстіне басамыз да ретуш. Автостилі бізге керек емес. Ретушты қолмен дұрыстайық. Стяжка кожи, разглаживание, подтяжка лица, сглаживание. Подтвердить. Енді текст қосамыз. Текст в аудио. Мен дайындап қойған бір текстім бар еді. Соны салатын боламыз. Копировать и вставить. Мына жерде өз ойымды ChatGPT-ге жаздым, маған дайын текст жасап берді. Осы жерде өзімізге керекті озвучканы таңдайтын боламыз. Маған әйел адамның дауысы керек. Әйел адамдардың дауысын қосып, өзіме ұнағанын таңдайтын боламын. Осыны қойып көрейік. Иногда мне кажется, что я слишком поздно начала. Енді стиліге кіріп, шаблон. Мынаны қояйық. Иногда мне кажется, Шрифтке кіріп, комфорта. Стиліге кіреміз. Бізге обводка керек емес. Мына жерде бетімізге текст түсіп кетті, сол үшін сәл төмен түсіреміз текстті. Сәл кішірейтсек те болады. иногда мне кажется, что я слишком... Так, енді музыка қосатын боламыз. Бізге мына жерде баяу ән керек болады. Сол үшін іздеп көреміз баяу әнді. Иногда мне кажется, Дауысын сәл түсіреміз. иногда мне кажется, Видеомыз дайын, Я нәтижесін слишком поздно бірге начала. көрейік. кто-то Иногда мне кажется, что я слишком поздно начала. Кто-то уже зарабатывает на том, что я только учусь делать. И ты начинаешь сравнивать себя с другими и думать, может, уже поздно? Но потом я вспоминаю одну простую вещь. У каждого человека свое время. Ты не обязан быть там, где находится кто-то другой. Твой путь может начаться сегодня с одной идеи, с одного маленького шага. И, возможно, через год ты будешь благодарить себя именно за то, что сегодня не остановился. Так, үшінші видео біздегі рекламный ролик болсын. Ол үшін CapCut'тан видеомызды ашамыз. Есік туралы реклама жасайық. Алдымен әдеттегідей видео бөліктерінен артық жерлерін кесіп алып тастаймыз. Енді жалпы видеоның барлығын дыбысын бірден өшіреміз. Музыка қосамыз.
Біз мына жерде дайын музыканың артық жерін кесіп алып тастаймыз. Настройкаға кірейік. Контраст қосайық кішкене, насыщенность қосайық, частота, резкость, изменить ко всем. Так, енді мына жерге бастапқыда эффект қоссақ болады. Мына жерге скоростьін өзгертсек болады. Кішкене кривой қосайық. Өйткені баяу болып кетті да видео кішкене. Поезд қоссақ болады. Орта жақтарын сәл көтерсек. Так, музыканың артық жерін кесіп алып тастаймыз. Енді мына жерге акция деп текст жазсақ болады. Белгісімен шрифты бірден жирный шрифтке әкелсек болады. Қызылға қойып көрейік. Создать копию астына from Muba в подарок. Мынаны текстті жасылмен жазсақ болады. Жерде кішкене семей қалды, сол үшін осылай астына түсіреміз. Мына жерде текст көрінбей қалып тұр. Сол үшін де артына ақ фон қойсақ болады. Ол үшін Google'дан белый фон деп жазайық. Өзімізге ұнаған суретті скачать изображение деп галереяға сақтап аламыз. Наложение арқылы белый фонды қоямыз. Өзіміздің қажетімізше кесіп аламыз. Так, енді бұны маскамен кішкене бұлдырлатсақ болады. Смещениемен кішкене тағы да бұлдырлатсақ болады. Склейка. Мынаның цветі ұнамай тұрмаған текстің, сол үшін жасыл текстті аққа өзгертіп көрейік. Не, вот енді әдемі болған сияқты. Успейте заказать деп тағы да бір астына бір текст қосайық. Фонды сәл төменге түсірейік. Біздің үшінші видеомызда дайын, нәтижесін бірге көрейік. Сонымен біз CapCut'ты нөлден бастап үйреніп, негізгі функциялармен таныстық, Advanced құралдарын қарадық, AI мүмкіндіктерін қолдандық және соңында 3 түрлі рилсті өзіміз монтаждап шықтық. Егер осы сабақтардың барлығын менімен бірге қайталап отырсаңыз, енді CapCut'та кез келген видеоны өзіңіз монтаждай аласыз. Егер сабақ пайдалы болса, лайк басып, каналға жазылып кетуді ұмытпаңыз. Ал келесі сабақтарда қандай тақырып көргіңіз келетінін комментарийге жаза кетіңіз. Келесі сабақта кездескенше.